Жас палуандар боз кілемде бақсынады. Еңбек Шағзақ ауданда жетсу жерінің құрметті азаматы, Нұра ауылының іргетасын қалаушының бірі Сағыныш Есбергеновті еске алуға арналған қазақ күресінен облыстық турнир өтті. Тақырыпты тілші толықтырады. Нұра ауылында ту көтерген қазақ күресінен жасөспірімдер арасындағы дәстүрлі белдесуге 200-ге тарта жас палуан қатысты. 12 салмақ дәрежесі бойынша боз кілемге беттеген палуандар 13 команда құрады. Қатарларында облысымыздың 8 ауданынан өзге Түркістан және Шығыс Қазақстан өңірінің палуандары да өнер көрсетті. Мұндай жарыстарды жыл сайын өткізу бұқаралық спортты дамытумен бірге жас буынның жолын ашып, патриоттық тәрбие сіңіруге мол мүмкіндік береді дейді шара ұйымдастырушылары. Әрбір чемпион даталығымыз ауылдан шыққан. Кешегі марқұм Жақсы Үшкөпір ағамыз ауылдан шыққан. Балуан әлемді мойындатқан даңқты. Дәулет ағамыз Тұрғанды міне ауылдан шыққан. Міне осы жерде жүр ғой сол кісілердің тұяқтары, ұрпақтары. Мен болашақта сол ойлаймын, осындай балалар осы ауылдан шығады деп ағалар сияқты. Тек қана жерде чемпион болу мақсат емес, ер азамат болып парыз. Ертең халықты, елді, отанды сүйетін мықты патриот балалар тәрбиелесек, Еңбекші Қазақ өңірінде қазақ күресіне қызығатын жас палуандардың қатары күн санап артып келеді. Ұлттық спорт түрінен облыста, тіпті республика аумағында жетістікке жетіп жүрген өрендер аз емес дейді сала жауаптылары. Бұл сөзіміздің айғағы міне мына жас қырандар. Күреске қатысқаныма 4 жыл болды. Мен 4 жыл бойы облыстық, аудандық, республикалық жарыстарда чемпион болдым. Мен осы жарыста жеңімпаз атандым. Мен болашақта Айбек Нұғымаров ағамыз сияқты Қазақстанның атын шығарған қазақ барысы болғым келеді. Мен жасым 8-де бір жыл қатыстым. Осы бір жылдың арасында 15 жарысқа бардым. Осы жарыста да жеңімпаз болдым. Мен болашақта да үлкен чемпион боламын деп сенемін өзіме. Игі шараны ұйымдастыруға жүлде қорын әзірлеп, жастарды демеуге ат салысып жүргендердің қатарында турнир атымен аталған Сағыныш Есбергеновтің ұрпақтары да бар. Олар әкелерінің өнегелі өмір жолын жас ұрпақ ұмытпай өнеге тұтқанына дән риза. Әкеміз тірі кезінде осы елді көтеруге, жалпы мемлекетке сіңірген еңбегі үлкен зор болған. Тірі кезінде осындай турнирлерді өткізуге талай еңбегін сіңірген адам болған. Сондықтан әрине біз өзіміз балаша қасы жағынан рахметімізді айтып, ризашылығымызды білдіреміз. Белдесуде жеңімпаз атанғандар келесі облыстық жарыстарға жолдамалады. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жомартұлы, Жетісу арнасы.